Бәріне ескерту жасалды. Бірақ құлақ асқан ешкім болмады. Температура артты. Теңіз ағысы өзгерді. Көшпе мұздар ери бастады. Олар төтенше ауа райы десті. Олар төтенше деген сөздің не екенін білген жоқ. 2019 жылы жер бетінде жиі дауыл тұра бастады. Торнадо, су тасқыны, құрғақшылық. Жер шарында апатты жағдайлар көбейді. Кішігірім қалалар мен жағалаудағы аудандардан ғана емес, ірі қалалардан да айырылып қалдық. Ист Ривер төменгі Манхэттенді басты. Мадридте бір күннің ішінде аптап ыстықтан 2 миллион адам көз жұмды. Ақыры құрып кетудің азақ алдында тұрған біз жалғыз болып қарсы тұра алмайтынымызды түсіндік. Дүние жүзі жұдырықтай жұмылып, тойтарыс бердік. ақш пен Қытай бастаған 17 елдің ғалымдары жатпай тұрмай еңбек етті. Тек өз елдерінің ғана емес, күллі адамзаттың өкілдеріне айналды. Табиғат апатын залалсыздандырды. Жер шарын мыңдаған жер серіктерден тұратын тормен қоршады. Әрқайсысы 3 негізгі ауа райы элементтеріне ықпал етеді. Ыстық ауа, қысым және су. Бұл желіні халықаралық ғарыш айлағы басқарады. Оған техникалық атау берілді. Голландиялық бала деп атап кетті. Аңыз бойынша голландиялық бала тоғанды саусағымен басып, Нидерландыны су тасқынынан құтқарды. Бәріміздің құтқарушымыз сол болды. Оны арнайы топ құрастырды. Топқа жетекшілік еткен Гео Дауыл. Менің әкем. Вашингтон, Колумбия округа. Рахмет. Артығы өзіңде қалсын. Джейк Лоусон, сенат отырысына қатысты. 12-ші нөмірлі залда. Лоусон? Иә. Голландиялық баланы ойлап тапқан сіз бе? Иә. Мырза, қолыңызды алсам бола ма? Әрине. Торнадо, гүрс, боран, гүрс, маусым жел. Гүрс? Гүрс!